жылыту маусымына даярлықты бақылауда астамаған шенеуніктер жауапкершілікке тартылады бүгін аппараттық отырыста аймақ басшысы Құмарақса ақсақалов орынбасара антон федяев пен петропавл қаласының әкімі марат тасмағамбетовке сөгіс берді ал энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы тасмұрат қатқадамов қызметіне толық сай емес деп танылды осы аптаның басында облыстық әкімдікте кадрлық ауыс түйіс болды құмар ақсақалов облыс әкім аппараты жетекшісінің орынбасарын тағайындады дархан әмірин 2014 жылдан бері аймақ басшысының көмекшісі қызметін атқарып келген кейін әңгіме жылыту маусымына ойысты бұл тақырып осыған дейін мамырдың 25-і және қыркүйектің төрті қаузалған болатын бес апта бұрын өткен жиналыста жөндеу жұмыстарының ұзаққа созылатындығы белгілі болған сол кезде жауапты тұлғалар бәрін бақылауда ұстаймыз деп сендірген бірақ олай болмай шықты Денге получили в июле месяце қаражат шілде айында қолдарыңызға тиді жөндеу жұмыстары тәулік бойы өзілісі жүруі тиіс еді алайда сіздер шаруаны таңғы тоғыздан бастап кешкі алтыда аяқтағансыздар біз мұны тұрғындардан сұрап біліп алдық неге жалған сөйлейсіздер жыл сайын облыс орталығында жылыту маусымы қыркүйектің 25-і басталады қалалық әкімдік бұйыл бекітілген кестеден ауытқаған жоқ өңір жетекшісі бұдан былай ауа райына қарап етерек әрекет жасау керек деді как можно было подписывать график әр үйге жылуды беру кестесі түрліше құрылған бір баспанаға қазанның оны екіншісіне он бесі деп жазылған оған қарамай энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы және қала әкімдігі қол қойып жіберген сіздер қазгидромет мамандарының ескертулеріне құлақ аспапсыздар синоптиктер қыстың ерте басталатынын жазда айтқан болатын аймақ басшысы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына жауапты шенеуніктердің жұмысына көңілі толмайтындығын жеткізді заместитель Аким области федяев который должен был жылыту маусымына жауапсыз қараған үшін облыс әкімінің орынбасары антон федяев пен петропавл қаласының әкімі марат Тасмаған Бетовке сөгіс беремін энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы тасмұрат қақадамовқа қызметіне толық сай емес деп танылды аппарат жетекшісі мадияр қожахметовке аталған тұлғаларды жауапкершілікке тарту жөнінде тиісті құжаттарды әзірлеуді тапсырамын жылу магистраліне қаладағы барлық баспаналар қосылған алайда 20 көп пәтерлі үйде жылу параметрлері төмен болып тұр Шақар басшысы марат Асманбеттің айтуынша Қазаның 11-і сәрсенбі күні орталықтандырылған жылу желілері толық қуатында жұмыс істей бастайды сонымен қатар тұрғындарды жылу ақысына қатысты мәселелер алаңдатуда Севказэнерго считаю что не имеет права предъявлять счета кейбір баспаналарда жылу параметрлері төмен болды ол үйлердің тұрғындары севказэнерго акционерлік қоғамына жылу ақысын төлеуге міндетті емес бұл жұмыс баспаналарға жылу жақсы берілген күннен бастап есептелетін болсын жылыту маусымына қатысты сұрақтарға аудан әкімдері де жауап берді ғабит мүсірепов ауданында көпқабатты үйлерден қазандықтарды сыртқа шығару жұмыстары сылбыр селекторлық байланыста владимир дудов жақын күндері істі аяғына дейін жеткізуге уәде берді темирязев ауданында бюджеттік ұйымдарға қажетті көмір қоры жеткізілмеген ал сергеевка қаласында мәдениет үйінің қазандығы толығымен орнатылып бітпеген осы үшін шалақын ауданының басшысы жауапкершілікке тартылады таяқтың бір ұшы туризм және кәсіпкерлік басқармасындағыларға да тиді олар азық түлік бағасын қадағаламағандары үшін сөгіс Қалды. өңір жетекшісінің көкөніс сақтайтын қоймалар құру жөніндегі тапсырмасы да елеусіз қалған құралай амангельдиевна құралай амангелдіқызы өнімнің бағасын тұрақтандыру жөнінде өңірімізде нақты қандай шаралар қабылдануда алдағы уақытта көкөністердің бағасы шарықтап кетеді ал сіздер әдеттегідей қойманың жоқтығын алға тартып сылтаумен сытыласыздар өңір басшысы авиациялық зауыттың құрылысына қатысты жобаны жүзеге асыруында ерекше назарға алды аталмыш нысанға жер учаскесі қызылжар ауданынан бөлінбек келесі отырыста 9 айда атқарылған шаруа қорытындыланады сол бойынша құмар сағалов аудан әкімдерінің жұмысына баға бермекші берік қасен кристина горбаченко муниципалдық телеарна